Бұдан соң үкімет басшысы нөмірі 3-ші емханаға табан тіреді. Айта кетейік, бұл емхана жұмысы биылдан бастап электронды форматқа көшкен. Нәтижесінде 8 миллионнан астам бюджет қаржысы үнемделген. Ал облыста ай сайын 68% атыраулық электронды кезек жүйесін қолданады екен. Жалпы биыл мемлекет басшысы жолдауында цифрлы технологиялар арқылы медициналық көмектің қол жетімділігі мен тиімділігін арттыру қажет екенін айтты. Жиынға қатысқан медицина өкілдері денсаулық саласындағы көптеген өзекті мәселелерді де талқылады. Сондай-ақ микроқұрылымды дамыту, мемлекеттік жекеменшік әріптестікті жетілдіру қажет екені айтылды. Әсіресе денсаулық саласына инвестиция тартудың маңыздылығы жоғары. Мәселен, былтыр елімізде денсаулық сақтау саласына тартылған инвестиция 44% өсіп, 91 миллиардтан астам қаржы құйылған. Бүгінде 102 нысан жұмыс істеп тұр. Жиын барысында облыстағы денсаулық сақтау саласындағы цифрландыруға көшудегі негізгі мәселелер де сөз болды. Ең үлкен мақсатымыз қағазсыз жұмысқа көшу, біздің жоспарымыз бірінші шілдеден толық көшіп кетуге. Келесі біздің жоспарымыз бұл жеке меншік медициналық ұйымдарды осы жүйеге қосу. Қазіргі уақытта лабораторлық зерттеулер қосылды. Ал дәрі-дәрмекте де осы жүйемен кетеді. 3 айға дейін рецепті электрондық жүйемен науқастарымызға алдын ала жазылып, өздері уақыты келгенде айына алып тұруға болады.